басты мәселе бұл жердегі, әсіресе осы жердегі халықтың күтіп жүрген жобасы, бұл осы үлбі көпірінің жағалауындағы демалыс орны. Бұл жерде 5 гектарға жуық біздің қаламыздағы соңғы 50 жылда істеліп жатқан тұңғыш жағалау. Өскемен қаласында сонау 70-ші жылдары Славский жағалау істелінген, одан кейін жағалау істелген жоқ. Устройство набережной. Я хочу сказать, что последние 50 лет в нашем городе Ускаменогорске мы не делали ни одну набережную. Хотя это наш огромный плюс, огромное преимущество. У нас Иртыш, Ульба. В 70-х годах построили набережную Славскую, затем ни одну набережную мы не сделали. Поэтому это очень важный проект, который показывает развитие нашего города, уровень развития нашего города. Поэтому мы постоянно пристальное внимание обращаем на этот проект. Здесь, вот, это вот основная зона, да? Да, центральная. Часть, это пробочная зона.